Саламатсыздар ма, қалдарыңыз қалай? Бүгін Раушан екеуміз тамақтануға келдік. Раушан, қандай, жақсы ма бәрі? Отырмыз. Қандай тамақ? Қандай еді? Сиыр етімен бауырсақ. Ішінде нан бауырсақ. Саламатсыздар ма, бүгін Арбаттамыз. Көңіл күй қалай? Көңіл күй жақсы ма? Көңіл күй жақсы. Бүгін кездесіп тамақтанып Арбат жақта жүрміз. Бізде бәрі жақсы. Міне апай, сіз де түстіңіз. Саламатсыздар ма, қалдарыңыз қалай? Бүгін Арбатта жүрміз. Жақсы. Кездесу өтіп жатыр.